Саған керегі береді, Алла береді даңқтыдан қой. Ассалаумағалейкум, құрметті мұсылман бауырлар! Қасиетті Рамазан айының бесінші күніне де келіп жеттік. Жалғызбасты жеті баланың анасы Пиргүл әпкемізге көмегіміз жалғасуда. Құрметті мұсылман бауырлар, күннің суығына қарамай, жалғыз баласын шығарып, міне, баласына көмек жүргізіліп жатыр. Бұл кісінің жеті баласы бар, екі баласы ауырады, бір баласы ДЦП, бір баласы аутизм ауруымен ауырады. Құрметті мұсылман бауырлар, барынша көмек қолын созып, астына Каспи код қалдырып кетемін. Барынша атсалысып, парақшаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар, ағайындар. Менің үніме құлақ түр, елім, бәрі бәрі де сынақ, білемін. Өмір жайында ойлана қалсам, ессіз адамдай жылап күлемін. Жүрміз өлместей.